Елордада дәл осы өңір жайлы сыр шертетін шырайлы оңтүстіктің шежіресі атты көшпелі көрме өтіп жатыр. Онда облыстық бейнелеу өнері мұражайындағы үздік туындылар паш етілген. Сөредегі тарихи тағылымы мол суреттерде 1916 жылғы ұлт азаттық көтерілістен бастап ауыл шаруашылығы еңбеккерлеріне дейін бейнеленген. Қылғалам шеберлерінің құнды композициялары көпшіліктің көңілін тәнті етті. Сан алуан тақырыпты қамтыған кескіндемелер арасында домалақ ана, туған өлке, жас шопандар сынды суреттердің шоқтығы биік. Көрменің аты шырайлы оңтүстік шежіресі деп аталғаннан кейін осы оңтүстік өмірдегі тарихи кезеңдерді бейнелеген суреттерден құралған шығармалардың саны 90, кескіндемелік жұмыс, 20 графикалық жұмыс, 10 қолөнер шеберлерінің гобелендері. Осы мәдениет күндерінің аясындағы жасалған көрме Астана қаласының жұртшылығының көзайымына айналады деп сенемін. Шығарманың мәні де, мақсаты да, көркемдік жағы да жоғарғы дәрежеде.